Туғаннан гаджеттерді меңгеріп туады, иә? Диджитал әлеммен шынайы әлемде өмір сүріп жатырмыз. Жай плакатпен қызықтыра алмайсың. Кез келген бір өнеркәсіптік революция болған кезде әлеуметтік өзгерістердің кезеңдері де ауысып отырады. Жоғалтып алса, іздеумен әлек боламыз. Олар өздері сол жаңа диджитал әлемге сай технологияларды қазіргі студенттерге бере алады ма, бере алмайды ма? Кейде ойланып қаласың, мынау қайдан білетін сұрақты деп. Басшылардың майндсетін, яғни ойлау құрылымын өзгертуге бағытталған болатын. Қағаз бітті деп айта алмаймын. Сіздерге артылар жүк өте ауыр. Армысыздар, құрметті көрермен, Қабілет кезет подкастының кезекті эпизодын бастаймыз. Бүгінгі тақырып заманауи мұғалім қандай болу керек. Біздің кезекті сарапшыларымыз, қош келдіңіздер. Құрметті көрермен, біздің арнамызға жазылып, лүпілдеріңізді аямай, өздеріңіздің белсенділіктеріңізді көрсетіп отырсаңыздар болады. Тақырыпқа көшетін болсақ, әрине, қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Әсем Дәулеткелдиева, Алихан Бөкейхан атындағы Бином мектебінің ағылшын тілі пәнінің мұғалімісіз, иә? Және Евразия ұлттық университетінде PhD докторант. Иә. Әлеуметтанушы. Қуаныштымын сізді көргенімізге. Сәлеметсіз. Және бізде жас маман, жаңа буын десек болады, Сұлтанбек, Қайым, адами капиталды дамыту жөніндегі бүгін біздің сарапшымыз. Қош келдіңіздер. Енді бүгін тақырып өздеріңізге белгілі, жалпы ұстаздар туралы болады, заманауи ұстаздардың дағдыларын дамыту жолы туралы айтамыз. Сондықтан еркін кофелетіп отырып, демілеп әңгіме айтайық, иә, өзіңіз. Алғашқы сұрақ, енді екеуіңізде білім саласында қызмет етіп жүрсіздер, иә? Әлеуметтану өзі көптеген ғылымдардың басын біріктіретін ғылымдардың бірі ғой, соның ішінде мектеп білім беру саласында өзіңіз еңбек етіп жүрсіз. Қазақстандағы орта білімді дамыту жолында еңбек етіп жүрсіз. Осы жолда енді қазіргі таңда жаңартылған білім беру мазмұны енгізіліп жатыр. Сұрақ туындайды. Қазіргі мұғалімдер осы заман ағымына сай дайындалып жатыр ма? Жалпы заманауи мұғалім қандай болу керек? Сол туралы айтып берсеңіз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Я мен Бином мектебінде жұмыс істеймін. Оның алдында Курчатов қаласында жалпы орта білім беру мектебінде жұмыс істегем. Әрине, екі мектепті салыстыратын болсақ, жер мен көктей. Жаңағы Бином мектебі заманға сай. Барлық кабинеттер жабдықталған, ұстаздарға барлық жағдай жасалған. Және де былтырдың өзінде біздің мектепте 13 курс өткізілген болған мұғалімдерге. Мұғалімдер өзі сұраныс білдіреді, әрбір бөлім бойынша соған байланысты курстар ұйымдастырады. Мұғалімдер оған белсене қатысып, өздерінің сертификаттарын алып жатады да, сабақтарында қолданып, оны жаңағы директордың орынбасарлары сабақтарына кіріп, тексеріп, жаңағы деңгейлерін ұстаздар үстіп көтереді. Бұның бәрі жаңағы заманауи жаңартылған білім беру мазмұнына сәйкес жасалып жатқан. Иә, әрине. Әртүрлі курстар бар. Мысалы, мен өзім ағылшын тілі мұғалім болғандықтан бізде мысалы кешелері ғана СЕЛТА-ға сұраныс бердік. Өздеріңіз білесіздер, ол халықаралық деңгейдегі курс, иә. Оның алдында мысалы апгрейд деген курстар болды. Жаңағы 5 жыл бұрын басталды мектептерде жаңа бағдарламалар, жаңартылған әдістер қолданылады сабақта. Солардың барлығына бізде мысалы мультимедиалық тақталар бар. Интерактивті тақталар. Иә, солардың барлығы бізге көмектеседі. Жалпы қазіргі балалар туғаннан гаджеттерді меңгеріп туады, иә? Жаңағы альфа балалар деп жатамыз, альфа деңгейдегі. Бұл балалармен жұмыс жасау сіздерге қалай? Енді цифровизация дейміз. Олар біздің жаңағы кездегі балаларға қарағанда басқаша
ойлау функцияларды басқаша, клиповое мышление дейді. Оларды әрқашан өздеріңізге тартып, бағыттап отыру жұмысы қалай жүзеге асып жатыр. Олармен бірге сіздер бірдей деңгейде болмауларыңыз керек қой, цифрландыру жағынан, е? Сондықтан олардан былайша айтқанда осып кету үшін қандай амалдар пайдаланасыздар? Оларды қызықтырып отыру үшін, дұрыс бағыттау үшін. Мектепте істегеніме 10 жылдай болды, 10 жыл өтілім бар. 95-ші жылғы оқушылармен салыстыра аламын да. Ол кездері жай ғана плакаттар қолданатынбыз сабақта, дәптерге жазу жазып, дәстүрлі сабақтар болатын. Ал қазір мысалы мен 4-ші сыныптарға сабақ беремін. Әрине де оларды жай плакатпен қызықтыра алмайсың, олар қарамайды да. Міндетті түрде бізде мысалы Smiles деген оқулық бар, оның программасын орнатамыз да. Интерактивті түрде жаттығулар жасалады. Олардың жаңағы актив буктары бар, одан кейін pupils буктары бар. Міндетті түрде әртүрлі түсте, яғни ақ қара қағазға мүлдем қарамайды оқушылар. Жаңағы тақтаны қолданып, слайдтар, әртүрлі ойындар қолданамыз, там Quizlet, Kahoot деген сияқты. Анимациялық форматтар. Иә, әрине, YouTube-тан мысалы видеолар қосамыз. Ағылшын болғандықтан бізде өте көп мүмкіндік бар. Мен орыс сыныптарына сабақ беремінде Ресейден шыққан әртүрлі видеолар бар, шетелдік видеолар бар. Сабақта өте жақсы көмектеседі. Балаларды қызықтырып оқыту үшін. Осы цифрлық дағдыларыңызды қалай арттырып отырасыздар? Уақыт бар ма жалпы мұғалімдерде? Енді жаным шашып тимей сияқты жұмыс қой енді. Өздеріңіз үшін дамуларыңыз керек. Иә, әрине, жаның қиналғанда оны бір 5 минутта оқып аласың. Жаңағы дистанционды жағдайда оқыған кезде барлығымызды Teams-қа үйретті. Жаңағы докторантурада оқыған кезде бірінші курс Teams-пен оқыдық. Барлық лекциялар Teams-та болды. Одан кейін Zoom міндетті түрде, жиналыстардың барлығы Zoom-мен өтеді. Жаңағы иә, оқушылармен онлайн мектеппен де жұмыс істейміз. Оның алдында тағы бір курстарда оқыған кезде Hangouts деген программамен оқыдық. Оқисың, игересің, өйткені сабақты жүргізу керек. Білмегенді IT ұстаздарынан сұрап аласың, немесе YouTube-тан да жазуға болады. Қалай қолданамын деп барлық оқытатын видеороликтер бар. Жас буынмен сөйлессек, Сұлтанбек, қазіргі таңда 4-ші өнеркәсіп төңкерісі болып жатыр, иә? Осы қарқынға ілесу үшін әрбір баладан бөлек мұғалімнің қолында гаджет болу керек. Сол гаджет заман талабына сай, енді бір крутой деп айтып жатамыз ғой. Соңғы модельдегі телефондар болу керек па? Гаджеттері олардың. Әлде олар қарапайым қол жетімді дүниелермен де өздерін дамытуға мүмкіндік бар ма? Енді менің білуімше көп блогерлер соңғы модельдегі айфондарды алады. Качествосы дұрыс болсын, түсірген видеолары жақсы шықсын деген мақсатпен. Мұғалімдердің арасында бұл қалай? Рахмет, Маржан ханым, сұрағыңызға. Біз Eurasian Center for People Management, яғни адами менеджмент жөніндегі еуразиялық консалтинг компаниясында бірнеше зерттеулер жүргіземіз. Мұғалімдердің көңіл-күйі, әлеуметтік қамтамасыз етілуіне қатысты. Және де бұл жердегі мәселе, олар қазіргі заманауи digital технологияларды қолданып, гаджеттерді қолданып, контент жасауына қатысты. Яғни ол жалпы олардың мысалы iPhone қанша жаңа болса, сол жаңа iPhone-ның артынан қуа беру деген емес. Ол негізінен осы цифрлық дағдыларды қолдана білуіне қатысты. Бағана айтып өттіңіздер, бұл жерде қазір әлем индустриалдық революция болып жатыр ғой, сол соған байланысты әлеуметтік өзгерістер болады. Кез келген бір өнеркәсіптік революция болған кезде әлеуметтік өзгерістердің кезеңдері де ауысып отырады. Сол жағдайда мысалы біз қазір диджитал әлеммен шынайы әлемде өмір сүріп жатырмыз. Соған мұғалімдер де сай
Digital әлемде де контент бере білу керек. Және де шынай әлемде де контент бере білу керек. Мысалы, бағана айтылып өтілді soft skills-ті дамыту. Soft skills-ті дамыту өте қажет, себебі бұрынғы совет кезеңіндегі мұғалімдерді дайындау, ол оқушыға объект ретінде қарым-қатынас жасауға бағытталған болады. Яғни, оқушы сізге келеді, сіз онымен материал ретінде жұмыс істейсіз, бірдеңкені оқытасыз, айтасыз. Ал қазір оқушының soft skills, яғни өзінің тұлға аралық коммуникациясы немесе тұлғалық дағдылары кез келген көп мұғалімдерге қарағанда, көп ұстаздарға қарағанда жақсырақ дамыған. Не үшін? Себебі қазір әлеуметтік желілер, TikTok немесе Instagram Reels-та негізгі құндылық ол адамның өзіндік экспрессиясы, өзінің көрсете білуі, актерлік шеберлігі, ән айта білуі, немесе би билей білуі. Ол кез келген сол жаттығулар адамның өзінің ішіндегі рухын ашады. Ал сол рухы ашылған адамға сіз рухы бекітілген мұғалімді алып барсаңыз, олар екеуі тіл табыса алмайды. Әрине. Және осы жерде мұғалімнің өзінің әлеуметтік қамтамасыз етілуінде қарастыруымыз қажет. Мысалы, сіз ауылды мектептерге барсаңыз, мұғалімнің проблемалары мүлдем бөлек. Қала мектептеріне барсаңыз, мұғалімнің проблемалары мүлдем бөлек. Мысалы, олардың көңіл-күйі қалай? Директорлар олармен өздерін қалай ұстайды, иә, мектеп басшылары. Көптеген мысалы ауыл мектептерінде мектеп басшыларының кейбіреулерінде этикалық жағынан өте жағымды мұғалімдеріне, ұстаздар қауымына әрекет жасауға тырысады. Ал кейбір мектептерде дұрыс қарым-қатынас жасауға тырысады, ал кейбір мектептерде тіпті директорлар келуге қорқады ондай мектептерге. Себебі сол мектептердің әлеуметтік жағдайы төмен. Осы тұрғыдан біз мұғалімдерге күшті керемет гаджеттерді сатып алып, сол гаджеттермен контент жасау міндетті деп айта алмаймыз. Ең бастысы қол жетімді гаджетпен дұрыс контент ұсына білсе болды, иә? Ең бастысы солай. Заманына ілесіп отырса, иә? Тағы да қосып өтейін, осы жерде бағана бірінші сұрақ болған болатын, мұғалімдерді дайындау. Біздің компания, мысалы, мектеп оқушыларымен, мектеп ұстаздарымен, және де сол мектеп ұстаздарын дайындайтын университеттермен де бірігіп зерттеулер жүргізеді. Қазіргі таңда көптеген ұстаздарға талап қоямыз, бірақ университетте сол ұстаздарға білім беретін педагогтар, яғни профессорлардың деңгейі қандай? Олар қалай дайындайды? Олар өздері сол жаңа диджитал әлемге сай технологияларды қазіргі студенттерге бере алады ма, бере алмайды ма? Сол мәселені де қарастыру өту қажет сияқты. Бұл жерде енді көбінесе университеттерде посткеңістік заманның ұстаздары ғой, енді кішкене орысша айтқанда нестыковка бар, иә? Да, солай. Оны қалай түзетуге болады? Сіз енді адам әлеуетін жалпы қарастырып жүрсіз, зерттеп жүрсіз. Бұл сұраққа жауап негізі әлі табылған жоқ, ол ізделінуде. Себебі біз көптеген ректорлармен де кездесіп жүрміз. Қазір мысалы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде білім беру бағдарламаларының, жалпы педагогика қатысты білім беру бағдарламаларының шатаспасам 70% жаңартылуда. Жаңаруда. Не үшін? Себебі олар көптеген мектеп директорларымен қазіргі ұстаздармен әңгімелесіп, олардың ойын пікірін алады, яғни жұмыс берушілер, директорлар, солармен сөйлеседі. Сол білім беру бағдарламаларына жаңартулар енгізеді. Алайда сол білім беру бағдарламаларында сабақ беру үшін университеттегі сабақ беру үдерісін өзгерту қажет. Яғни бұрынғыдай лектор келіп тек қана лекция оқымайды, көбінесе студенттермен бірге шешімдерді іздейді. Қазір бұл модель университеттерге енгізіліп жатыр, және де оның нәтижесін біз дәл қазір көре алмаймыз. Оның нәтижесі 5-6 жылдан соң осы қазіргі студенттер ретінде мектепке ұстаз болып келгенде ғана байқай аламыз. Мұғалімдікті оқыса, жоғарғы оқу орнын бітірсе, сол жеткілікті сияқты, де мектепте жұмыс жасау үшін. Қазір түрлі дағдыларды меңгеру керек. Баланың назарын өзіне аудару үшін, оған дұрыс бағыт беру үшін. Осы жұмсақ дағдылар туралы қазір көп айтылып жүр. Soft skills туралы не айтасыз? Оларды міндетті түрде қолдану керек, өйткені жаңағы университеттен алған білім жеткіліксіз. Сондықтан да магистратураны да оқып бітірдік, докторантураны да оқып жатырмыз. Әлі де болашақта постдокторантураға деген үмітім бар. Қазір шетелге шығып оқу үшін жағдай
көп оқим деген кісіге. Әрине де мұғалім күнделікті өзін дамытып отырмаса, заманнан қалыс қалады. Оқушылардың енді жаңағы, жаңашылдыққа ұмтылыстары керемет, қазіргі балалар. Неше түрлі нәрсені сұрайды, сабақтың үстінде де, қоңырау кезінде де, кейде ойлан қаласым, қайдан білетін сұрақты деп. Сонан кейін қайдан көрдім десем, TikTok-тан көрдім дейді, немесе Instagram-нан көрдім деп. Түрлі трендтерді меңгеріп жүреді. Мен енді екінші сыныпта қызым, қазір сізге ұстаз ретінде сұрақ қойғым келіп отырды. Жаңағы ұзартылған топқа барады. Ол жерде бұрын сабақ берген апайы жас болған ұстазы. Осы Сұлтанбектер қатарлы. Ол кісі гаджетті өзімен алып келуге рұқсат берген. Сабақтан бос кезінде, енді ойын ойнайтын уақыттарында телефон көруге, TikTok түсіруге, трендтерді меңгеруге рұқсат береді екен. Енді басқа топқа ауысқан кезде оған рұқсат бермей қойды. Балада кішкене паника пайда болды. Бір бармай қойсам қалай болады деген сияқты. Енді білмеймін, ол баланың бір сол әлемге байланып қалғандығынан деп те айта алмаймын. Дегенмен баланың бір сол сабаққа баруға қызығушылығы сол телефонмен де байланысты сияқты болып көрінді де маған. Сіз қалай ойлайсыз, өзіңіз балалар телефон ұстап келгенге жаңа қосымша сабақтарға рұқсат бересіз бе? Ондай жағдай менде де болды. Ұлым 5 оқиды. Ол да ұзартылған топқа барған кезде бір мұғалімдері сотовый телефон қолдануға рұқсат берген. Сондықтан ол жерден кеткісі келмеді. Мен оны байқадымда, оны басқа жерге ауыстырдым, басқа оқу орталығына. Сол кезде ол ренжіп, мені оқыта береді, кітап оқыта береді, бұрынғы жерінде жақсы болған дегенде біраз шағым айтты. Бірақ та енді бәрібір енді білім үшін сол жерде қалды. Сонда екінші барған ұзартылған тобында қалды. Жаңағы сабақтың үстінде бізде оқушылардан тартып алмаймыз сотовый телефонды. Оларда үстелдерінде тұра береді. Өйткені кейде болады, оқушылардың алыстан көздері көрмейді. Олар келеді, жақыннан тақтаны немесе тағында сен түсіріп алады. Немесе кітап әкелмей қалған кезде кейде болады, ұмытып кетеді. Сол кезде бар оқушылардан фотоға түсіріп алады, сол жерден қарайды. Көмегі де бар оның. Жалпы сіздердің мектептеріңізде оған телефон ұстап келуге рұқсат бар, иә? Рұқсат бар, иә. Тек қана енді жоғалтып алса, іздеумен әлек боламыз. Енді бұл қажеттілік қой қазіргі таңдағы қажеттіліктің бірі. Сондықтан мен енді болады болмайды деп айта алмаймын. Сіздің пікіріңізді білгім келген. Енді кофелетіп, емін еркін сезініп отырыңыздар өздеріңізді. Бізде ауылдар бар, иә? Ауыл мен қаланың білім деңгейін салыстыруға келмейді әлі де, өкінішке орай, иә? Білім беру деңгейін мектептердегі. Осы олқылықтар дейміз ба, немесе алшақтықтардың арасын кішкене болсын жақындатуға қандай жаңағы әдістер пайдалануға болады? Сіз осы Сұлтанбек жөнінде жалпы тұжырымдамаларыңыз бар, сол туралы айтып өтсеңіз. Біз ауыл қала мектептеріне арнап бағдарлама жасақтаған боламыз. Оны Қазақстан Республикасының бір өңірінде енгіздік сол бағдарламаны. Жалпы 23 мектеп қазірше бір өңірде. Ол өте ауқымды бағдарлама болды. Ол 7 ай бойы сол бағдарламаны іске асырдық. Жалпы 23 мектеп қатысты, соның тең жартысы ауылдық мектептер, тең жартысы қалалық мектептер. Олардың арасында жалпы білім алудағы және білім берудегі тәжірибедегі алшақтық. Себебі, сіз мысалы қалада болған соң интернет инфраструктурасына немесе басқа да инфрақұрылымға қол жетімділігіңіз жоғары. Кез келген жерде сізде интернет бар. Ал қалада, ал ауылды жерлерде ондай мүмкіндік жоқ, ең алдымен. Сонымен қатар, мұғалім, ұстаз өзі қандай тәжірибені алған болса, сол тәжірибені балаларға да бере алады. Бұл жерде оқушылардың мүмкіндіктері, яғни окно возможности дейді ғой орысша, мүмкіндіктер терезесі деп айтсақ та болатын шығар. Сол оқушылар өздерінің ауылынан шыға алады ма? Олардың болашағы қалай? Оларға қалай мотивация беріледі?
мектеп оқушыларының, ауыл мектептеріндегі оқушыларының мотивациясы біраз төмен. Не үшін? Себебі білім алудағы тәжірибесі оларға беріліп отырған. Мысалы, Алматы қаласындағы мектептер, немесе Бином, КТЛ, НИШ сияқты мектептерден басқаша ерекше. Сондықтан бұл жерде біздің ең басты мақсат білім ауыл мектептеріндегі және қала мектептеріндегі білім беру саласындағы басшылардың майндсетін, яғни ойлау құрылымын өзгертуге бағытталған болатын. Оларға әлемде болып жатқан жаңа трендтерді көрсету. Мысалы, тіпті ол тек қана қала және ауыл мектептерінде емес, көптеген мектептерде қазір мұғалімдер оқушылармен отырған кезде былай үстелге отырып алады, яғни олар оқушылармен қарым-қатынаста барьер құрайды, барьер құрастырады. Сосын оқушылар барлығы қатар-қатар отырады. Яғни олар бір-бірімен бір-бірін көрмейді. Басына қарап отырады. Соның өзі білім беру саласындағы сапаның төмендеуіне де алып келеді. Қазір ұрпақ мүлдем басқаша. Осы жағдайдан көптеген ең алдымен білім беру басшыларының ойлау санасын өзгерту керек. Біз өзіміз байқап отырмыз, бағана айтып өткенде директордың өзін ұстау мәдениеті қалай болу керек. Және де сонымен қатар жас буынды көбірек алып кіру керек сияқты. Себебі қазір біз оқушылармен сөйлескен кезде оларға жас буын ұстаздары көбірек ұнайды. Ал бірақ аға буын ұстаздары жас буынға көптеген претензиялары бар. Не үшін? Айтады, жас буын келеді, бірақ олар құжатпен жұмыс істей алмайды дейді. Ал оқушыға құжатпен жұмыс істеудің маңызы жоқ, оған дұрыс сабақ беріп, оған білім берсе жеткілікті. Ал мектептің ішіндегі бюрократияның барлығын сол аға буын істейді. Осының ішінде сол жас буынды тарту қажет сияқты көбірек. Инновация болу үшін мектепте. Енді осы жерде жас буын мен кішкене орта буынның арасындағы алшақтық байқалып тұрды. Асем ханым, сіз қағазбен келіп отырсыз. Сұлтанбек, сіз гаджетпен келіп, мына жерде кәдімгідей бір байқалып тұрды айырмашылық, заманауилықтың бір көрінісі. Енді жаңа айтып өттіңіз, жалпы басшылықтың мектеп директорларының жұмыс жасау методикасын өзгерту керек, оларды жаңашылдыққа тарту керек деп. Осы аралықта, Асем ханым, сіздер мектепте енді жұмыс жасап жүрсіз бе қазір? Бюрократияны азайтамыз деді жаңа Сұлтанбек айтып өткен. Сол қағазбастылықтан арылдыңыздар ма осы? Немесе гаджеттер келіп, осы заманауи трендтер кішкене жұмыстарыңызды жеңілдете бастады ма? Әлде оның бәрі қосымша әлі келе жатқан дүние ма? Әлі келе жатыр деп айтуға болады. Өйткені бұрындары, енді мен сол 95-тер, 2000 жылғы балаларға сабақ берген кезде әрине қағаз журнал болатын. Бір жері қате болса болды, кетті журнал, қағаз журнал. Қазір енді ана күнделік бар онлайн. Әрине ыңғайлы, мысалы бағаны шатасып қол қоясың, немесе жаңағы күнді дұрыс белгілемесең, оның барлығын өзгерту өте жеңіл. Және де өзі санап береді. Бұрын біз калькуляторды алып, анан бәрін бағаларын қосып, сол баған санына бөліп, 90-дық бағасын шығарасың. Қазір ондай жасамайсың. Күнделікті бағасын қойып отырсаң, соңында жаңағы нәтижесі шығады. ТЖБ-ын барлығын санап береді де, өзің қиналмайсың автоматты түрде. Одан кейін ең жақсысы, біз қойған бағаны, мысалы, бұрындары балалар күнделік әкелмейтін. Қазір біз мысалы 2 қойсақ та, 10 қойсақ та ата-аналары бірден күнделікке кіреді, көріп отырады. Жаңағы комментарий жазуға да болады, мысалы, кітабын әкелмеді, немесе өлеңді жаттамай келді дегенде, немесе сабаққа керемет қатысты деген сияқты, біз комментарий жаза аламыз. Оның барлығын ата-аналар көре алады. Өте ыңғайлы. Сынып жетекші де көріп отырады. Ата-ана да, завучтар да барлығы көре алады. Ыңғайлы. Бірақ енді қағаз бітті деп айта алмаймын. Қағаз бастылық әлі бар. Бар әлі. Бар. Өйткені, мысалы, қазір әріптестерім категорияға тапсырып жатыр, санаттарын өсіріп. Қаншама папка әкеп, әлі де әлек болып жүр қағазбен. Осы категория туралы айтып өтсеңіз. Бұрын жалпы ұлттық білім беру директор қорының дерегі бойынша мұғалімдер бірінші, екінші жоғарғы санаттағы болды. Қазір де бар ма? Қазір атаулар өзгерген, бірақ енді мағынасы сол. Жаңағы педагог, педагог модератор, педагог сарапшы, зерттеуші деп сөйтіп бөлінеді. Бірақ енді сол бұрынғыдай
екі жыл өтілі болу керек, кем дейін үш жыл, төрт жыл деп санайды оның барлығын. Одан кейін әрине де оқушылардың жетістіктері болу керек міндетті түрде, электронды түрдегі портфолиолары болу керек ұстаздардың, әртүрлі курстарға қатысқан сертификаттары болу керек, ашық сабақ жүргізеді, оның барлығына олар анализдерін тапсырады, қатысқан ұстаздары, жаңағы басшылықтағы ұстаздарды анализ жасап, ата-аналар да қатысады, ата-аналардан да пікір аласыз, санатыңызды көтеру үшін. Жоғарылаған сайын, жаңағы республикалық деңгейде орындар болу керек. Осы жерде қосып өтуге рұқсат етіңіздер. Жалпы мынау қазіргі атаулары модератор, зерттеуші ол негізі Назарбаев интеллектуал мектептерінен келген болатын. Бірақ оны тікелей қазір бүкіл қазақстандық мектептерге енгізіп жіберді. Және де сол атақ құмарлық бізде бар ғой. Категорияны ауыстыра беру, өсіре беру деген сияқты. Мысалы, Назарбаев интеллектуалдық мектептерінде педагог зерттеуші ол әрине зерттеу жүргізеді. Себебі оның жалақысы сондай бар. Сол зерттеу жүргізіп, ойластырып, яғни білімді генерациялауға арнайы қаржы бөлінеді мысалы сол мектептерде. Ал қазіргі басқа мектептерге барып, сіздерде қанша педагог зерттеуші бар десеңіз, 3-4-теу дейді. Ал қанша зерттеу жүргізіп жатырсыздар? Жоқ, біз зерттеу жүргізбейміз, не үшін қажет? Біз атақталдық сол жеткілікті. Осы мәселені білім, яғни оқу ағарту министрлігі қайта қарастыру керек сияқты. Бәрлігіна ыңғайлы болу үшін. Атақ құмарлықтан біз мы должны избавиться, дейді ғой. Шегінуіміз керек. Біздің ұстаздар проект жазып жатқан. Әртүрлі проекттер қорғайды. Бірақ енді әрине де оған уақыт керек, жаңағы Назарбаев зияткерлік мектебімен салыстыруға келмейді. Өйткені біздің мектепте мысалы әрбір мұғалімде, мысалы біздің мектепте 160 сынып бар. 160 сыныпқа 160 сынып жетекші керек. Ол қайдан келеді? Ол пән мұғалімдері. Ішкі кадрлар. Солар барлығы сынып жетекші болады. Енді қараңыз, оның қаншама жұмысы бар. Жаңағы 25 сыныпта 25 оқушыдан ғана алады, 25 оқушы, 25 ата-ана. Ол қаншама жұмыс, сынып сағатын бар, тағы да басқа өздерінің төл құжаттары бар, құжаттамалар бар, өте көп қағаздары сынып жетекшілерде. Енді ол зерттеу жасау үшін оған уақыт керек. Жаңағы Назарбаев зияткерлік мектебінде мен білуімше, пән мұғалімдері бөлек, тәрбиешісі бөлек, ассистенттері бөлек тәрбиесін қарайтын адамдар бөлекте, сонда пән мұғалімде уақыты бар зерттеу жасауға. Оны кешелері ұстаздармен талқылаған болатынмыз, сынып жетекшілікке жеке адам болса деп. Дұрыс. Өйткені уақыт көп кетеді негізі. Қосып өтуге рұқсат етіңіз. Бір ой келді. Жалпы осы мектептерде әрине мұғалімдер өздерінің санаттарын көтеру үшін өздері ғана жұмыс істейді. Менің ойымша мұғалімдерге мектептің ішінде санаттарын көтеруге мүмкіндік беретін және көмектесетін тағы бір адам керек сияқты. Мысалы, зерттеуді қалай жүргізу керек, соған көмектесетін. Жүйелеп отыратын, ментор керек сияқты. Себебі ол мұғалімдерді қазір біз жалғыз өзін қалдырып қоя алмаймыз ғой. Біз өзіміз қоғам өзгеріп жатқанда мұғалімдер өзгергісі келсе, оларға көмек көрсету қажет. Әрине. Енді қазіргі таңда мұғалімдерге сұраныс та көп, ата-аналар тарапынан талап та көп, болатын. Дегенмен сіздер мықтысыздар. Осы тұлғалық дамуды, түрлі дағдыларды меңгеріп, қағазбастылық тағы бар. Баланың білімі, тәрбиесі, бәріне мән беріп, осындай үлкен жолға салып жүрген біздің мұғалімдерімізге үлкен алғыс білдіргім келеді. Еңбектеріңіз жана берсін. Жалпы қазір балалар өзі өте еркін, ойларын ашық айтады, талаптары мықты, ата-анаға қоятында, ұстазға қоятында олардың талаптары көп. Сондықтан сол талаптарды сізбен біз болып орындай берейік. Енді ата-ана ретінде осы қазір ұстаздардың еңбегін қатты бағалаймын өзім, себебі оларға бірдеңе деп айту қиын, баламен жұмыс жасаудың өзі үлкен жауапкершілік. Біз таңда барып тастаймыз, кешке алып кетеміз, одан кейінгі
тәрбиесіне көңіл бөлеміз енді уақыттың болғанынша, бірақ дегенмен сіздерге артылар жүк өте ауыр. Сол жолда шаршамай, шалдықпай, талмай қызмет ете беріңіздер. Жалпы Сұлтанбек, жас болсаңыз да, осындай бізбен өзіңіздің заманауи көзқарасыңызды бөлісіп, үлкен тәжірибелерге атсалысып жүргеніңіз үшін сізге де үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осындай жастарымыз барда Қазақстанның болашағы жарқын болады деп сенемін. Білім қайда болса, биіктік сонда дейді. Осы білім биігін бағындырар балаларымыз көп болсын, болашағымыз жарқын болып, еліміздің осындай лағатты ұстаздары көбейе берсін деп тілеймін. Рахмет сіздерге. Рахмет. Рахмет.